сәлем достар сіздермен бүгін торт сияқты пирог жасайтын боламыз өте керемет болып шығады әсіресе туылған күндерге асығыс болсаңыздар осыны торт есебінде жасап жүрсеңіздер жасай болады бізге ең алдымен бөлме температурасындағы сары май бір жұмыртқа және де шекерімізді салып венчиктің көмегімен үшеуі бірігу керек яғни осының үстінен ұнымызды разрыхлителімізді салып жұмсақ қамыр илейтін боламыз біздің қамырымыз қолға жабыспақ болып келеді дайын болған қамырымызды пакетке салып холодильникке жарты сағатқа жіберетін боламыз бізде мына жақта меренга дайындап алғанша біздің қамырымыз тынып тұра беретін болады бізде мына жерде үш ақуыз яғни үш жұмыртқаның ақуызы ә, орташа жұмыртқаларды алдым осының үстінен шекерімізді сала отырып аппақ көпіргенше меренга дайындайтын боламыз шекерімізді барлығын бірдейтен сал жібермейміз біздің мирингаларымыз осындай плотно болып шығу керек өз формасын ұстайтындай қараңыздар ыдысты прям төңкерген кезде меренга жылжымау керек кукурузный крахмал және де арахис қостым сіздер өз қалауларыңыз бойынша жаңғақ қоссаңыздар да болады әр түрлі дәнектерді қолдансаңыздар болады міне қамырымызды екіге бөліп алдық ровно етіп форманың диаметрі менде 24 сантиметр бірінші қамырымызды жайғастырып алатын боламыз және де вилканың көмегімен тесіп алып меренгамызды салып жайғастыратын боламыз осының үстінен қатырылған малинаны салып бұны бөлек отдельно пісіріп алатын боламыз екінші қамырды да тура осылай бөлек етіп пісіріп алатын боламыз міне біздің бірінші қамырымыз пісті енді крем дайындайтын боламыз сливки творожный сыр шекер барлығы бар мұздай болу керек барлығын крем болғанша миксерлеп болатын боламыз бізде мынау астыңғы бөлігі ортасына крем жағып жіберетін боламыз ортасына ғана ғажет міне барлығын текстеп алғаннан кейін екінші бөлігін осылай слой етіп қоямыз холодильникке бір жарты сағатқа бір сағатқа қойсаңыздар біздің пирогымыз дайын өте керемет дәмі де күшті болып шығады қыздар каналдың дамуына өз үлестеріңізді қоса кетсеңіздер каналға жазылмаған болсаңыз жазылып басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз